премьер министр әлихан Смайлов мәскеуге жұмыс сапары кезінде ресей федерациясы үкіметінің төрағасы михаил мишустинмен келіссөз жүргізді кеңейтілген құрамда өткен кездесуде қазақстан мен ресей мемлекет аралық байланысы барлық спектр бойынша екіжақты өзара іс қимылдың дәстүрлі жоғары деңгейіне ие екені айтылды биыл екі мемлекет арасындағы дипломатиялық қатынастардың орнағанына және достық ынтымақтастық өзара көмек туралы шарттың бекітілгеніне 30 жыл әлихан Смайлов ынтымақтастықтың маң маңызды бір бағыты өнеркәсіп кооперациясы екендігін атап өтті қазақстанда 13 үш маңызды бірлескен жоба іске асырылды бірқатар салада оның ішінде машина жасау металлургия және химия өнеркәсібінде құны шамамен 4 миллиард долларды құрайтын 22 екі ірі жоба жүзеге асырылып кейбірі пысықталып жатыр келіссөз қорытындысы бойынша тараптар өзара тиімді сауда экономикалық ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға келісті мы отмечали о росте взаимного товарооборота елдеріміз арасында көп жоспарлы экономикалық байланыстарды дамыту бойынша жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр аталған бағытта экономикалық ынтымақтастықтың 2021-2025 жылдар ғарналған кешенді бағдарламасын уақытлы іске асырудың маңызы зор осы кезеңде сенімді әрі сындарлы диалог орнады көптеген өзірі тиімді бағыттар бойынша серіктестік жоғар деңгейге көтерілді екі жақты қарым қатынасты одан әрі үшін қауіпсіздік шарт ойымына, мүше мемлекеттер басшыларының қазақстан мен ресей президенттерінің жақында өткен кездесу барысында маңызды бағдарлар белгіленді ресей федерациясы қазақстанның негізгі сауда экономикалық серіктесі былтыр өзара тауар айналымы үштен бірге өсіп жиырма төрт бүтін оннан екі миллиард долларға жетті екі ел үкіметтері алдында өзара сауда мен инвестицияларды одан әрі арттыру міндеті тұр дополнительные возможности на мой взгляд қазақстанмен достығымызды тату көршілік қарым қатынасымызды одақтастығымызды жоғары бағалаймыз біз негізгі басым міндеттердің бірі ретінде қазақстанмен сауда экономикалық ынтымақтастықты кеңейту мәселесін қарастырамыз өнеркәсіпте машина жасауда көлік энергетика цифрлық экономика салаларында бірлескен жаңа стратегиялық жобаларды іске қосуға жағдай жасалған бұл мәселелер біздің үкіметаралық комиссияның тұрақты бақылауына алынған